біз туралы, дипломмен ауылға бағдарламасы туралы халықтың ойы қандай, соны білейікші. Енді оны қолдаймын мен, енді бәрі қалаға келіп не бітіреді, квартира төлеп жүре ма? Тапқан айлығының бәрін квартираға, балаларын со мегаға қыдыртып құрта ма? Барсын ауылға. Қатты шаршағанда менің мысалы демалатын шетелім ауыл. Ауылдың аурасы басқаша негізі, адамдары да басқаша. Жұмыссыз жүрген жастарға болсын, жаңағы одан кейін сол оқуын бітіргеннен кейін көбі қалып қалып жатады ғой, көп оқу орындардан кейін жаңағы жұмысқа орналаса алмай қалып жатады. Сондай жастарға да өте жақсы да бұл. Одан кейін ауылдық жерді одан ары қарай көркейтуге, басқа облыстарды болсын одан ары қарай көркейтуге, дамытуға үлкен бір септігіне тиіп жатыр оны. Қатты қолдаймын осы дүниені. Ауылға барса, ауылдың тіршілігіне жан бітірсе, сол жастар көп деп тартылса деген. Бірақ жағдайда дұрыс жасалса, енді ол айтқан менде кейбір екі жақтан да бір адам көңіл толмайтын дүниелер болып жатады. Жалпы солардың өздері жаңағындай бір кішкене ақылға сыймайтын, өзінің үйін өзі сатып алып жаңағы үкіметті алдап жатады. Сондай ақылға қонбайтын дүниелер екі жақтан да болып жатады, соған көңіл толмай қалады.